Францияның күштік құрылым өкілдері кез келген лаңкестік шабуылға 20 минут ішінде әрекет етеді. Елдің ішкі істер министрі осындай мәлімдеме жасады. Бернар Казневтің айтуынша, полиция мен әскери қызметкерлер арасында өзара міндет бөлісу ережелері өзгертілген. Соның арқасында арнайы жасақ өкілдері Парижде болған қырғынға ұқсас шабуылдарға дер кезінде әрекет етуге мүмкіндік алады. Естеріңізде болса, өткен жылдың 13 қарашасында Франция астанасында бірнеше лаңкестік әрекет жасалған еді. Салдарынан 130 адам ажал құшқан. C'est dans un combat de longue haleine. Париждің Монпарнас темір жол стансасында лаңкестік шабуылға әрекет ету бойынша оқу-жаттығулар өтті. Оған арнайы үш топ қатысқан. Бұл шара жаңа ережелер бойынша жүргізілді.